Жалынды сәлем! Сізбен бірге Даңсай Бағлан. 3D графика оңай курсына қош келдіңіз. 3D графика туралы айта өтсек, бұл өте қызықты, әртүрлі мүмкіндіктерге толы және жақсы табыс көзіне айналдыруға болатын салалардың өзектісі бірі, бірегей деп айтсам болады. 3D графика саласы біз көріп жүрген барлық мультфильмдерде, анимациялар, кинолар, ойындар, тіпті инженерлік салада, архитектура, визуализация, оның ішінде медицина саласында да қолданылады. Көріп отырғанымыздай, 3D графика саласының ауқымы өте үлкен және жылдан жылға кеңеюде. Қазір Қазақстандағы 3D графиканың нарығын қарайық. Мен Headhunter сайтына кірдім. Мұнда СНГ аумағында, ТМД аумағындағы барлық жұмыстар орналастырылады. Қазір мен 3D Max деп жазайын. 3D Max туралы кейін айтып өтемін. Бұл жерде қарасақ, ең төменгі 3D графика маманының айлығы, яғни бастауыш деңгейдегі маманның айлығы 200 мың теңгеден басталады. Егер де сіз жарты жыл үйренсеңіз, орта деңгейдегі маман бола аласыз. Оның айлығы 300-350 мың теңгеге айлықтан бастап. Сіздің ағылшын тілін білу деңгейіңіз жақсы болса, онда шетелдік компанияларға жұмысқа тұрып, бұдан 5 есе, 6 есе, тіпті 10 есеге дейін қаражат таба аласыз. Жеке менің тәжірибемде 10 мың долларға дейін тапқан кездерім болған. Енді осы 3D графикамен жұмыс істеу үшін қандай бағдарламалар қолданылады? Негізі мұнда бағдарламалардың түрі өте көп. Оның ішінде ең негізгілері 3D Max, Maya, Blender, Cinema 4D. Біз осы курстың аясында Blender бағдарламасын қолданатын боламыз. Өйткені ол орнатуға жеңіл, оңай әрі қолжетімді. Яғни баға жағынан тегін. Ол үшін blender.org сайтына кіреміз. Онда біз Download Blender деген батырманы көреміз. Blenderді жүктеу деген мағынаны білдіреді. Осыны басайық. Мына жерде Download Blenderді басамыз. Мендегі Windows платформасы болған соң, Windowsқа арналған нұсқасын жүктеймін. Міне, файлымыз жүктелді. Орнату файлын қосамын. Next батырмасын басамын. Next және Next. Жүктеліп болған соң, мынандай Blender бағдарламасының батырмасы пайда болады. Яғни орысша айтқан иконкасы. Енді келесі сабақта Blenderмен жұмыс істеуді бастаймыз. Тағы да сәлем! Егер де сізге 3D оңай курсы ұнаса, және де сіз өзіңізді 3D графика маманы ретінде көретін болсаңыз, біздің Дансай Академи сайтына кіріңіз және де онда тек сіз үшін арнайы 3D мастер, графика және анимация курсын дайындап жатырмыз. Бұл біздің жаңа курсымыз. Курста сіз нөлден бастап шеберлік деңгейге дейін 3D модельдеу, анимация және де визуализация техникаларын үйренетін боласыз. Курсты аяқтағаннан кейін сіз интерьер дизайн, архитектуралық визуализация, анимациялық кейіпкерлер, анимациялық фильмдерді жасау қабілетіне ие боласыз. Яғни сіз көз алдыңызға елестететін барлық дүниелерді 3D графиканың ішінде жасау қабілетіне ие боласыз. Олай болса, курсқа алдын ала жазылу басталды. Біз сіздерді күтеміз.